Қызылжар СК футбол клубы турнирлік кесенің көш соңындағы елордалық байтерек құрамасын ресеппен тізе бүктірді. Ел біріншілігінің 15-ші тур аясында кездескен қос командалар арасындағы есеп 4-1 есебімен аяқталды. Бұл матчты тамашалауға жауған жаңбырға қарамастан 3,5 мың жанкүйер жиналды. Әріптесім Байболат Қолтанов жалғастырады. Матчтың алғашқы минуттарында жауған жаңбыр аяқ допшылардың ойынына кедергі келтірді. Сондықтан болар жасыл алаңда футболшылар жиі қателікке бой алдырып жатты. Осындай сәттердің бірінде жергілікті қорғаушы мен қақпашының бірін-бірі түсінбеуі салдарынан елордалықтар алғашқы болып есеп ашты. Кейін солтүстік қазақстандық аяқ допшылар шабуылдарына қарқын қосты. Әсіресе алдыңғы шепте жүрген Бошка Ступич пен Евгений Аверченконың жұбы қарсылас қақпашының жиі мазасын алды. Ал ойынның 6-шы минутында елордалықтар айып алаңының ішінде допты қолмен ұстап тәртіп бұзды. Мұны байқаған төреші 11 метрлік нүктені көрсетті. Пенальтиден допты шірене тартқан Сергей Строков есепті теңестірді. Таблодағы есеп 1-1. Мұнымен жерлестеріміздің қарқыны басылар емес. Матчтың 17-ші минутында әріптестерінің пасын ұтымды пайдаланған сұрмерген шабуылшы Бошка Ступич есеп тарттырып, допты қарсылас қақпаның торында тулатты. Бұл голдан соң елордалық аяқ допшылардың екпіні бірден басылды. Қызылжарлықтар шабуылдарын үдетіп, есеп тарттырудың амалдарын іздеуде. Матчтың 38-ші минутында ардагер ойыншы Евгений Аверченко көзге түсіп, гол автор атанды. Осылайша ойынның алғашқы бөлігі теріскеліктердің пайдасына шешілді. Ал келесі тайым алғашқыдағыдай голға толы болмады. Матчтың тек 72-ші минутында тағы да сол қызылжарлық Бошка Ступич кездесудің нақты нүктесін қойып, есепті 4-1-ге жеткізді. Матчтың қалған минуттарында жерлестерімізде есеп айырмасын ұлғайтатын бірнеше сәттер болды. Дегенмен де қорғаныста жан бастап жатқан Бәйтерек құрамасының футболшылары қақпаларына гол жібермеді. Бұл ойын қызылжар үшін маңызды болды. Өйткені біздің мақсатымыз бәйтеректі ірі есеппен ұтып қоржынға шұпай салу болатын. Команда жаттықтырушының тапсырмасын толықтай орындады. Алғашқы минуттарында гол жіберіп алғанымызбен кейін жеңісті қарсыластың қолынан жұлып алдық. Енді жергілікті Қызылжар СК футбол клубының жігіттері келесі матчта 23 шілде күні өз алаңында өткізбек. Онда жерлестеріміз екібастұз командасын қабылдайды. Байболат Құлтанов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.